Ал, үш тілді жетік білетін жастар арасында өзара сайыс ұйымдастырылды. Жарысқа 18-22 жас аралығындағы бозбала мен бойжеткендер қатысты. Байқау үш кезеңге бөлінген. Үміткерлер алғашқы кезеңде іріктеліп келесі сайысқа өтті. Бұл шараға әрбір аудан мен қаланың жеңімпаздары жиналған. Облыстық сайыстың жеңімпаздарына бағалы сыйлықтармен республикалық байқауға жолдама табысталды. Ахмет Дінмұхамед Қарағанды мемлекеттік университетінің бірінші курс студенті. Ол үш тілді жетік меңгерген. Мектепте оқып жүргенде түрік тілінде үйренгенін айтады. Ахметтің айтуынша әрбір қазақстандық қазақ тілін білуі міндет. Ал өзге тілдерді үйрену өзіне пайдалы. Ғылыммен айналысатындар ағылшын тілін білген дұрыс. Себебі әлемдік ілім білім ағылшын тілінде қалыптасқан. Мен бүгінгі байқауға көп уақыттан бері дайындалып жүрмін. Кішкентай кезімнен бастап ағылшын, орыс, қазақ тілдерін білемін. Қазір Қазақстан дамып жатыр, сондықтан шет елдерден көптеген адамдар бізге келіп жатыр. Сол үш тілді бәріміз жетік білсек, бізге ол үлкен пайдасы болады. Басқа елдермен жақсы қарым-қатынасқа түсуге де оңай болады. Сайысқа өз өңірінде 100-ден жүйрік шыққан бір-бір үміткерден 40 жас қатысты. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлер де, студенттер де бар. Тілдерін байқау осымен 9-шы рет ұйымдастырылып отыр. Сайыстың алғаш кезеңде берілгеннің тапсырманың мазмұнын ашып айтып береді. Екінші кезеңде мемлекеттік тілде эссе жазады. Ал үшінші кезеңде қазақ тілінен ағылшын тіліне леспе аударма жасайды. Жылдағыдай дәстүрлі түрде осы үш кезең өткізіледі. Биылғы біздің жаңағы эссеміз биылғы елбасының жолдауына байланысты. Былтырғы жылы біздің байқаудан бірінші орын алған жүлдегеріміз республикалық байқауға барып бас жүлдені жеңіп әкелген болатын. Екінші кезеңге 21 сайыскер топ жарып шықты. Жарысқа қатысушыларға алғыс хаттар мен ынталандыру сыйлықтары тапсырылды. Жалпы жүлде қорына 300 мың теңгеден астам қаржы бөлінген. Оның ішінде бас жүлдеден басқа үш орын және ынталандыру сыйлықтары тағайындалды. Жаңабек Наров, Жасұлан Малқұбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.